Тез пәтпенен рауыжланып отырған бүгінгі де дәуірде жасларымыз да талапшан, білімге құштар, ізленушенлігі менен, заман менен тең де қадем атып отырғанлығын көріп, және де қауызымыз артады. Себебі олар келешегі ұлы Өзбекстан перзентлері. Осындай жасларымыздың бірі біздің жерлесіміз Бекназар Абдыкамалов. Бекназар Абдыкамалов елімізде жасларымызға жаратылған ымканиятлардан толық пайдаланып, білімге деген құштарлығы, қызығушылығы нәтижесінде шет елде білім алып, ілім иелеу жолын таңлады. Яғни 2012 жылы Кубла Корея Республикасының Улсан ілім һәм технология институтында оқуын дауам еттіріп, бакалавр һәм магистратурасында табысты тәмамлап, айрықша диплом менен бітіріп шықты. Бекназар бір қанша жаңа инновациялық жобалар һәм бағдарламалардың авторы. Бүгінгі күні Кореяның Сеул қаласында белгілі компаниялардың бірінде бағдарламашы болып жұмыс істемекте. Біз әзір Қарақалпақ перзенті жерлесіміз Бекназар Абдыкамаловпен онлайн байланысуға қарекет етеміз. Ассаламу алейкум, Бекназар. Ассаламу алейкум. Сізге Қарақалпақстан диярынан жалынлы сәлем жолдаймыз. Бекназар, бүгінгі күні жасларымыздың шет елдерде оқып, білім алуы үшін, тәжірибе алмасуы үшін барлық ымканиятлар жаратылған. Міне, сіз 2012 жылдан бастап, сол Кубла Кореяда оқып, білім алып, бакалавр һәм магистратура басқышларын бітіріп, өз тарауыңыз бойынша, қанегеңіз бойынша жұмыс алып бармақтасыз. Енді оқып, білім алу үшін, не үшін сіз Кубла Кореяны таңдағансыз? Қайсы тәрбиелер сізде қызығушылық оятқан? Біріншіден сізге этвар беріп, интервьюге шақырғаныңызды мінетаршылығымды білдірмекшімін. Сұраға келетін болсақ, Кубла Кореяны не үшін оқу мәскәне етіп, сайлағанының тек ара себеплерінің бірі, бұл сайлаған тарауым, бұл біз апланады, яғни IT тарауым. Себебі интернетке кіріп, компьютерді үйреніп, жасылайымнан бастаған уақытлары мен үшін екі мемлекет жүді үлкен қызығушылықпен қарадым екі мемлекетке. Яғни Америка Құрама Штатлары һәм Кубла Корея еді. Кубла Кореяның өзгешелігі біріншіден мемлекеттің IT тарауына болған әтібары һәм әрқилі мемлекеттерден талантлы жастарды шақыруға болған активлілігі мені қатты қызықтырды. Сонан оннан тысқары мәдени тараптан Өзбекстанға жақын болғанлығы ол да үлкен себеп болды. Қауіпсіздік тарапынан дүниедегі ең жоғары мемлекеттердің бірінде тұратын олығы да қосымша ата-анамды көндіруге де үлкен себеп болды. Яғни олар мені шетелге жібергенде қауіпсіз табиғи қалда қауіпсіз жерге жібергенде қалар еді. Сондықтан мен әзір Кореяда оқып жұмыс істеп жатырмын, ама әзірге шетелге ешқашан өкінбегенмін. Бекназар, информациялық технологиялар бағдарына болған қызығушылығыңыз қандай жаңалықтарға текар салды? Яғни, ілімі жұмысыңыз бағдарындағы жетістіктермен де бөліссеңіз. Текарнан ілімі жұмыслар, информациялық технологиялардағы текарнан магистратура тарауында әмелге асырылды. Яғни, магистратураны сайлаған уақытымда менде өзгеше қызығушылық пенен сымсыз тармақлар болған Wi-Fi технологиясын еледе зерттеу, оның жәмиетке болған қандай пайдасы бар екенін оны еледе зерттеу үшін ол жұмыстарымды бастадым. Һәм бақытыма осы тарауда көп жылдардан бері жұмыс істеп келатырған талантлы оқытушы профессорлармен танысу һәм бірге ілми жұмыс алып бару ымканияты пайда болды. Һәм солардан айрым проектлерді айтып өтетін болсақ, олардан бірі автомашиналар үшін, иелер үшін маршрутларын болжа технологиясын істеп шығып, халықаралық конференцияда мақаламызды істеп шығады. Оннан тысқары және бір сол технологияны иелерде қалыптастырған қалда, үлкен имараттардың ішінде сондай системаны орнатқан қалда адамлардың қолайлы болған навигация системасын істеп шықты. Әзіргі уақытта Кореяның Сингапур мемлекеттеріндегі супермаркеттерде сол системамыз әмелге асылып тұрды, һәм актив пайдаланылмақта. Бекназар, не бүгінгі күні осы тарау қанегесісіз, белгілі компаниялардың бірінде бағдарламашы болып жұмыс алып бармақтасыз. Енді сол алған білімдеріңізді тәжірибеде сынап көру арқылы бүгінгі күні де
ізленуден, жаңалықтар жаратудан жырақ болмасаңыз керек. Әлбетте, сол алған білімдерді, тәжірибелерді әзірге істеп жатқан компанияларда да жүйе белсенді пайдалануға әрекет етпектемін. Және бір информацион технологияларының маған ең ұнайтыған тараптарының бірі бұл технологиялар бір жерде тұрмайды, әмме уақытта өзгеріп, әр жылы таза технологиялар, проектлер істеп шығарылмақта. Және бір әжайып тарапы бұл компьютерде бір 100 қатар код, яғни 1000 қатарлап код теріп, миллионлаған адамдардың өмірін жақсылау мүмкіндігі берілген. Ам сондықтан да бұл тарау жүрде ұнайды. Мәселен, қазірде істеп отырған компаниямызда жақында партнерларымызды жаңа бақылау системасын істеп шығып, сол системаны ұсынып, ам соны кәсіптестерімізбен істеп шыққан халда компанияның өнімдарлығын тәуірақ өсіруге ерістік. Бұл сол бакалавр Yamasa ondan aldığında algan bilimlerden neticesi de polemiz. Yine de жаңа проектlerde istedi devam etmekten. Бекназар, мен Қобла Кореяда оқып, білім алдыңыз, тәжірибе арттырмақсыз. Енді сол алған білімдеріңізді өз отаныңызға қайтып, отаныңыздың рауаждануы үшін сарплау ниетіңіз жоқ па? Әлбетте, ол ниетлер шетелге шығып, оқып басылмастан алдында болған ниетлер. Себебі, отанның рауаждануы, әм сол рауажданғанда өз үлесіңді сезген, бұл үште жүді әжайып деп есептеймін. Сондықтан да, барлық уақытта шетелге шығып, яғни таза мемлекеттер, таза системалар, таза білімлендіру, яғни информацион технологияларды үйренген уақытларымда, әм уақытта ойымда ұсы системаны, ямаса ұсы проектлерді қалай қалып Өзбекстанда әмелге асырсақ болады, қандай тәреплері біздерге пайдалы болар еді деген ойларменен үйреніп кетірміз. Мәселен, білімлендіру тарауы мен үшін ең қызық тарауларының бірі. Ұсы тарауда өз үлесімді отаныма қайтып, қосу ең тикарлы мақсаттарымның бірі. Мәселен, заманауи мектептердің ашуында, немесе жаңа кітапханалар, адамдардың оқуға болған мұхаббатын елде жоғарылату ең тикарлы мақсаттардың бірі. Сондықтан да елде тәжірибелерді қалыптастырып, білімдерді елде байытып, Құдай қаласа, әмме білімдерді отан үшін сарплау мен үшін ең тикарлы ниетлерімнің бірі. Бекназар, бірнеше жылдардан берлі сол отаныңыздан жырақта, ата-анаңыздан жырақта жүрсіз. Енді сіз отан сағынышын қалай басасыз? Әлбетте, дұрыс айтасыз, отан сағынышы әм уақытта бар, әм ешқашан сөнбесі керек. Бұндай сезімдерді әсіресе жоғарылап кеткен уақытлары қолдан келгенше отанымыздың рауаждануына қазірден бастап үлес қосып, сол қазіргі шем алған білімдерді пайдаланған халда отан рауаждануына үлес қосқанда сол сағынышларды аз-маз болса да басқандай боламыз. Мәселен, бакалаврда оқып жүрген уақытларымда Қарабақстандағы ең белгілі сөздіктердің бірі бұл Баскаковтың 47 мың сөздігін пайдаланған халда шаңырақ ағзаларымызбенен соны онлайн тәрізде веб-сайт қылып істедік. Халықтың пайдаланып атырды әзіргі уақытта. Онан сықары және бір диктант проектін істеп шықты. Бұл платформа адамларға қарылпақ тілінде дұрыс жазып үйретеді оны. Платформа болып есептеледі. Әзірде ол да белсенділікпенен адамларымыз атырапында пайдаланымақты. Одан сықары Қарабақстандағы әсіресе информацияның технологияларға қызыққан, емесе елде білімін шетелдегі компанияларда өзін сынап көріп, елде өзін рауаждандыруға болған қызыққан жастарға қолдан келгенше жәрдем беріп, жол жоба көрсетіп, сол отан сағынышын аз-маз болса да басқандай боламыз. Жәрдем берген уақытта жүде жақсы сезімдер пайда болады.
Бекназар мен санаулы күндерден соң 1 октябрь мұғалімдер һәм ұстаздар күні байрамы Өзбекстанда кең түрде белгіленіп өтеді. Міне қазір сізді сол тамаша көйлеріміз арасында тамашалап отырған тамаша көйлеріміз арасында ұстаздарымыз да бар болса керек. Мақтаныш етіп отырған болса керек. Міне менің шәкіртім деп. Енді сол ұстаздарымызды еслеуге, олардың минетлерін тілге алуға сізге пұрсат. Өзімде ұстаздар шаңырағынан туылып өскенлігімнен бұл кәсіптің иелері мен үшін өз алдына орын иелейді һәм жүдә қатты құрмет қыламын. Сондықтан осы имканияттан пайдаланып, һәмме ұстаздарды осы байрамменен құттықтап, бекен денсаулық тілеп, осы педагогика кәсіптің иелері болып, жүргеніңізге рахмет айтамыз һәмме шәкірттеріңіздің атынан. Sizlersiz bizler hiç nerse bola almayız, hiç nerse gerisi almayız. Sonuçtan da sizge hem vaxt minnettar bol palamız, hem vaxt sizin aman bolup, külüp, oynayıp sürüğünüzde, jaxsı minnetten şaşamay, jaxsı ömür sürüğünüzde, bizler hem vaxt tilep palamız. Azırsa, meni tanıgan, meni oqtkan ustazlarıma, öz aldına рахмет айтпақшыман. Һәм вақыт менің ойымдасыз. Һәм сіздерді еледе қуантып, жақсы нәтижелерге ерісіп, сіздердің атыңызды еледе шығарып жүруге һәм вақыт тырысып барамын. Сәлеметіміз соңында Бекназар Қарақалпақстанлы жасларға қала берді өзіңіздің жақын жоқларыңызға, ата-анаңызға айтар тілегіңіз болса. Рахмет бұндай имканият бергеніңіз үшін. Сол имканияттан пайдаланып, мен жастарға айтар едім. Қазірде глобалдастыру дәуірінде, интернеттің рауждаған дәуірінде, қазір біздерде рауждану үшін жүді имканиятлар күшті. Һәм мемлекетте жоғары шарайтлар шаратпақта, белсенді дәрежеде. Сондықтан сол имканиятларды максимал дәрежеде пайдаланып, өз потенциалыңызды еледе асырыңызды тілеп қалар едім. Себебі интернетте пайдаланып, жүдә рауждануға да болады, я мәсе жүдә төменге түсіп кетуге де болады. Екі вариант болады. Солардан сол позитив вариантын еледе өзіңіз рауждандыруға, көплеу кітап тауға, жақсы достар арттыруға тырысасыз деп үміт етіп қаламын. Ал мен өзімнің жақыларыма, таныстарыма, ата-анама айтатын гапым, әм уақытта аман жүргейсіз, өзіңізге қарап, әм уақытта күліп, позитив орталықта жүріп бергесіз. Һәм тез арада амашылықта көрісіп қаламыз деп үміт етіп қаламын. Рахмет, Бекназар, қымбатлы уақытыңызды бөліп, бізбенен мазмұнлы сөйлес болғаныңыз үшін сізге миннеттаршылық білдіреміз. Алдағы уақытлары сізге жаңа бағдарламалар, жаңа жобалар жаратуда сізге дүретушілік табыстар тілейміз. Кәсібіңізден камал табыңыз.